Күніне қанша су ішесіз? Көп адам бұл сұраққа нақты жауап бере алмайды. Бірақ жеткілікті су ішпеу, бас ауруы, шаршау, бүйрек проблемасы секілді денсаулыққа кері әсер етеді. Сонда күн сайын қанша су ішу керек? Ғалымдардың нақты жауабын бірге білейік. Адам денесінің 60-70% судан тұрады. Су қан айналымы, ас қорыту, ми жұмысы сияқты негізгі процестерге қатысады. Су жетіспесе, ми баяу жұмыс істейді. Адам тез шаршайды. Су мөлшері адамның салмағына, белсенділігіне және климатына байланысты. Ғалымдар мына формуланы ұсынады. 1 килограмм салмаққа 0,3-3 көбейтеміз. Бұл күнделікті су мөлшері литрмен есептеледі. Мысалы, 60 килограмм салмақты 0,3-ке көбейткенде 1,8 болады. Яғни 1,8 литр су ішу керек деген сөз. Белсенді жүрген адамдарға 2,5 литрге дейін су ішу керек. Неғұрлым көп су, соғұрлым жақсы деген қағида. Шай, кофе, шырын су орнына жүрмейді. Шөлдеген кезде ғана ішу дұрыс емес. Су бірден емес, аз-аздан жиі ішілуі керек. Таңертең аш қарынға 1 стакан жылы су іш. Бөтелке ұстап жүр, суды ұмытып кетпеу үшін. Зәрдің түсі ашық болса, су жеткілікті деген белгі. Ал қою болса, су жетіспейді. Сіз күніне қанша су ішесіз? Комментарийге жазыңыз. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойыңыз.